Армысыздар, достар, біздің бүгінгі тақырыбымыз салық. Қазақстанда салықтың қанша түрі бар? Олар бюджетті қалыптастыруға қалай көмектеседі? Біздің бүгінгі әңгімеміздің нысаны осы туралы болмақ. Салық – заңды және жеке тұлғалар бюджетке салатын міндетті үлес. Ол заңмен айқындалатын тәртіппен жүзеге асырылады. Салықтар мемлекеттік бюджеттің негізгі көздерінің бірі. Салық түсімдері республикалық салықтар, алымдар және жергілікті салықтар мен алымдарды қамтиды. Сонымен қатар, бюджеттік салықтар мен баждар төлемін кешіктірген жағдайда айыппұл төленеді. Қазіргі таңда салық жүйесінде біз ескеретін жағдай, ол міндетті салықтар бар, оның әрқайсысын тапсыратын көлем бар. Яғни 6 ай сайын, егер де сіз салықты тапсырмасаңыз, салықты төлеу мерзімінен кешіксеңіз, сізге пеня жүреді. Қаншалықты уақыт төлемейсіз, соншалықты пенияның көлемі көбейе береді. Негізгі Қазақстан Республикасының бюджетіне бұл салықты уақытылы төлеп тұрған сіз үшін де және мемлекет үшін де тиімді. Салықтардың экономикалық мәні мемлекет пен жеке және заңды тұлғалар арасындағы ақшалай қатынастардың қалыптасуымен сипатталады. Салықтардың негізгі үш қызметі бар: қазыналық, реттеуші және бақылау. Қазыналық қызмет – бұл бюджеттің қалыптасуы, содан кейін бұл қаражат әлеуметтік бағдарламаларға, тұрмыстық қажеттіліктерге, елдің қауіпсіздігіне, мемлекеттік бағдарламалардың орындалуына, мемлекеттік аппаратты және театрлар, мұражайлар, кітапханалар, мұрағаттар және тағы басқа ұйымдарды қамтамасыз етуге жұмсалады. Салықтың тағы бір қызметі – бақылаушы. Оның мақсаты – салықтар мемлекеттік бюджетке толық және дер кезінде түсуін қадағалап, сондай-ақ мемлекеттік салық төлеушілердің қажеттіліктері мен мүмкіндіктері негізінде жиналған ақша сомасын салыстыру. Мұндай салыстырулар нәтижесі бойынша салық жүйесін реформалау және бюджеттік саясат бойынша ұсыныстар жасалады. Мысалы, шағын және орта бизнестен қанша салық түсіп жатыр, қай саланы біз дамытуымыз керек, немесе шикізат өнеркәсібінен қанша салық түсіп жатыр, сол шикізат өнерін қалай дамыту керек, ауыл шаруашылық саласы бар, кез келген салалардың, яғни салығының көлемі мөлшерін қадағалау және қай саладан көп салық түсіп жатыр, сол экономикалық дағдарысты, экономикалық бөлімді дамыту болып есептелінеді. Ал қай сала төмендеріп жатса, оны ары қарай, яғни жетілдіру, оны болашақта дамыту болып табылады. Алып қарайтын болсақ, ол қадағалаушы ретінде мысалы әр біздің облысымыз аудан орталықтары бар, соға дейін қай аудан қаншалықты мемлекеттік бюджетке салық түсіп жатқандығын қадағалап көріп отырады. Қазіргі таңда Қазақстанда салықтың мынадай түрлері бар: корпоративтік табыс салығы, жеке табыс салығы, қосымша құн салығы, акциздер, мұнай экспорттық салығы, жер байлығын пайдаланушылар салығы мен арнайы төлемдері, әлеуметтік салық, жер салығы, көлік салығы. Қазір тынығып алайық, кейін ретімен бастаймыз. Корпоративтік табыс салығын төлеушілер – заңды тұлғалар. Жеке табыс салығын төлеушілер салық салу нысандары бар жеке тұлға ретінде есептеледі. Жеке табыс салығына қызметкерлер табысы, бір реттік төлемдер табысы, үлес пайда, ұтыстар, шәкіртақы, зейнетақы түріндегі табыстар жатады. Жеке тұлғалар қазіргі таңда ол өздеріңізге белгілі, ол бірінші тарапта жеке табыс салығын төлейді, яғни 10% егер де табыс келіп тұратын болатын болса. Одан кейін ол өзінің салық ретінде жаңағы зейнетақы жүйесі бар, оны төлеуге керек. Одан кейін ол өздері жұмыс істейтін болса, әлеуметтік табыс салығы ол жаңағыдай 5% көлемінде өзі артатын төлеп тұру керек. Қазақстанда табыс салығының мөлшері 10%-ді құрайды. Кейбір елдерде ол 50%-ға дейін жетеді. Жеке табыс салығының максималды мөлшері Швецияда тіркелген 56.4%. Кейбір елдерде мұндай салық түрі мүлдем жоқ. Қосымша құн салығы немесе ққс бұл тауарлар мен қызметтерді өндірудің барлық кезеңдерінде құрылған сол тауарлар мен немесе қызметтер құнының бюджетке аударылатын бөлігі. Қосымша құн салығы бұл бізде мемлекеттік тәжірибеде бар. Бізде қазіргі таңда қосымша құн салығы ол 12% болып есептелінеді. Қосымша құн салығы ол кез келген Қазақстанда тауар өндірілетін болса, соған қосылатын қосымша құн. Одан кейін егер де шет елден тауар тасымалдайтын болса, мысалы импорттық тауар болып есептелінетін болса, оның тауарында да қосымша құн салығы кіреді. Мысал ретінде келтіретін болсақ, мен бір өнім өндірдім. Оның құны мысалы 100 теңге тұрады. Сіз оны дүкеннен барып сатып алғанда 100 теңгеге сатып аласыз. Сатып алғанда сізде өзіңіз чекте жазылып тұрады. Яғни сіз байқасаңыз 12% қосымша құн салығын төледіңіз. Оны төлеп отырған компания есептелінеді. Яғни компания соны сататын кезде оның ішіндегі 11 теңгесі ол қосымша құн салығы болып есептелінеді. Қосымша құн салығын ол компания төлейді. Ал компанияның ол салығы ол мемлекеттің жаңағыдай қосымша бағаның үстіне қосылып отырады. Егер де мысалы мен сол өнімді 100 теңгеге сатып алып, ары қарай тағы да сол өнімді жоғарыда коммерциялық проектіне немесе жоғарыда сататын болсам басқа адамға, мысалы қарайық, 100 теңгеге сатып алдым, 120 теңгеге саттым. Онда мен жаңағы 120 теңгенің ішіндегі
НДС қосымша құн салығы төленіп қойдық 12%. Енді 20 теңгеге сол қосылған бағаның үстіне мен қосымша құн салығын төлеймін. Сол кезде 2 теңге болады. Мен жаңағыда 13 теңге жалпы алғанда 2 теңгені қосымша төлеп, қосымша құн салығын төлеймін. Осы форматта жүреді. Қосымша құн салығынан босатылған компаниялар да бар, оларда арнайы мемлекеттік рұқсаттама алу керек және оған тапсырылуы тиіс. Бірінші жағдайда ол қосымша құн салығын төлейтіндер қазақстандық ішкі компаниялар, өндіруші компаниялар, өнім шығаратын компаниялар, одан кейін міндетті түрде импорттық тауарлардың тізімі. Егер шетелден келетін кез келген тауар ол қосымша құн салығын төлейді. Егер де сіз шетелден өнімді алатын болсаңыз, жеке тұтыну үшін, яғни өзіңіз тұтыну үшін, мысалы қарапайым ғана анау жеудешені, егер де сіз Ресейден сатып алатын болсаңыз, онда сіз қосымша құн салығын төлемейсіз. Егер де сіз өзіңіз үшін тұтынатын болсаңыз, ал егер де бұны ары қарай жаңағыдай импорттық тауарды сату мақсатында алсаңыз, онда төлейсіз. Бірақ тағы да бір ескерту бар. Егер де сіз қосымша құн салығын жеке жейдешені алып, Ресейден кіргізсеңіз, сіз сояқтың салық комитетінен сол қосымша құн салығын қайтаруға болады. Яғни ол үшін сіз хаттама жазып, жаңағыдай мысалы 100 теңгеге сатып алсаңыз, 11 теңгені қайтарып алуға да болады. Ал қайтармауға да болады. Ал негізгі коммерциялық проект ретінде алып келетін болсаңыз, ары қарай сатуға Қазақстан нарығында, онда сіз міндетті түрде қосымша құн салығын төлеуші болып есептелесіз. Қазақстанның аумағына бизнестік емес мақсаттарда кіргізілген тауарлар импортталған кезде ққс мен акциздер алынбайды. Сондай-ақ кеден одағына мүше мемлекеттің аумағынан әкелінген тауарларға да салықтар алынбайды. Егер де сіз Ресейден автомобиль, автокөлігін алып келетін болсаңыз, ішкі нарыққа Қазақстанға жеке өзіңіз тұтыну үшін, онда сіз қосымша құн салығынан босатыласыз. Бірақ та қазіргі таңда біз білетіндей кедендік одақта жаңа жүйе бар, ол Евро 4 жүйесі енген болатын. Евро 4 жүйесі бойынша сіз сол категорияға сәйкес келетін, жаңағыдай объемның двигательні, машинаның жылына және оның экологиялық көрсеткішіне сәйкесінше келетін болса, онда қосымша құн салығын төлемейсіз. Ал егер де жаңағы Евро 4 стандартынан төмендірек болатын болса, мысалы автокөлігіңіз 2000 жылғы бар болатын болса, онда сіз ол бірінші тауар енбейді және оған салатын қосымша құн салығы жоғары болады. Акциздік төлеушілерге акцизделетін тауарлар шығарушы немесе акциз қызметін орындаушы жеке және заңды тұлғалар жатады. Немесе Қазақстан аумағында акцизделетін тауарларды импорттайтын тұлғалар кіреді. Қазіргі таңда акциздік өнімдерге ол бірінші жағдайда ол спирттік алкогольдік өнімдер, одан кейін жаңағыда біз кеткен біз өндірістік, яғни мұнай өнімдері, бензин өнімдері, бұның ішіне айта кетерлік жаңағыдай дизельдік топливо да кіреді, осы акциздік өнімдер болып табылады. Бұл жоғарыда айтылғанның барлығына, егер де сіз Қазақстан нарығына кіргізетін болсаңыздар, міндетті түрде акциз салығын төлеңіз. Акцизделетін қызмет түріне құмар ойындар бизнесі, лотереяларды ұйымдастыру және өткізу жатады. Акциз мөлшерлемені үкімет бекітеді. Өзіңіз білетіндей, 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап темекі бағасы қымбаттап кетті. Ол акциз мөлшерлемесінің 5000 теңгеге артуымен байланысты. Ал 2015 жылы ол 3900 теңгені құраған болатын. Келесі жылы темекі мен алкогольге қойылатын акциздік мөлшерлеме одан да жоғары болады деген болжам бар. Бізде қазіргі таңда заңнама бойынша бұл акциз салықтары мысалы темекі өнімдеріне және алкоголь өнімдеріне көбейткен болатын. Бұл өнімдерді тасымалдау үшін 5000 теңге салық төлейсіз, бұл өте жоғары. Бұл яғни түпке келгенде тауардың өзіндік құнына әсер етеді, сондықтан тауардың өзіндік құнына әсер еткеннен кейін баға жоғарылайды. Бұл негізгі көздеген мақсат, бұл темекі өнімдерін және алкоголь өнімдерін адамға қолжетімділігін кішкене айыру мақсатында көзделіп отыр. Егер сіз минералдық ресурстар пайдаланушы болуға бел бусаңыз, онда сіз үшін төлемдердің мынадай түрлері бар. Үстеме пайдаға салынатын салық, жер қойнауынан пайдаланушылардың арнаулы төлемдері, роялти және мемлекеттік бюджетке бірнеше аударымдар. Роялти қазіргі таңда бізде бұл салықтың құны 2% мен 6%ға дейін болып есептелінеді. Бұл пайыздың мөлшерлемесі, яғни сол шикізаттың, мысалы ретінде мұнайдың жиналған көлеміне, оның сапасына, оның экспорттау көлеміне байланысты. Тура солай шикізат өнімдеріне байланысты. Жаңағыдай уран болсын, темір болсын, кез келген жаңағыдай фосфор, цианид өнімдері болатын болсын, солардың барлығының сапасын жиі келетір, сату көлемінің тоннасына байланысты мемлекеттік бюджетке салық түсіп отырады. Шикі мұнай мен газ конденсатын экспорттаушы жеке және заңды тұлғалар рента салығын төлеуге тиіс. Салықтың осы түрі бір баррельге қойылатын нарықтың бағасына байланысты белгіленеді және ол 0% бен 33% аралығында болуы мүмкін. Қазіргі таңда әлеуметтік салық, бұл біз білетіндей компания өзі төлеп отырады, оның
көлемі қазір таңда 11% онда құрап отыр. Яғни компания өзінің қызметкерін жұмысқа алғаннан бастап, ол егер де штаттық сотрудник болып табылатын болса, онда оның салығын жаңағыдай мемлекетке компания төлеп отырады. Ол бізде 11% құрап отыр. Одан кейін бізде әлеуметтік төлемдер бар. Әлеуметтік төлемдерді отырамыз, бұл қыз балдарға тиесілі салық. Егер де жаңағыдай декретке шығатын болатын болса, оның жаңағыдай 5% төлеп отыру керек. 5% болашақта сол кісіге қайтадан салық ретінде жанама ретінде мемлекеттік бюджеттен бөлініп отыр. Егер сіз жерге иелік етсеңіз, жер салығын төлеушіге айналасыз. Бұл жағдайда салық базасы сол жер аумағына байланысты болады. Жеке тұлғалар әр жылдың 1 қазанына дейін жер салығын төлеуге міндетті. Салық сомасын салық комитеттері жыл сайын есептеп отырады. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы бойынша шағын және орта бизнес жүргізушілерге салықтың екі түрі бөлінеді. Ол жаңағыдай жалпыланған қарыз салық жүйесі және жеңілдетілген салық жүйесі. Жеңілдетілген салық жүйесі бойынша кез келген жаңағыдай жеке кәсіпкер немесе жауапкершілік серіктестік болып есептелінеді. Олардың жаңағыдай ең тауар айналымынан, ақша айналымынан 3% мемлекеттік қазынаға төлейді. Ал егер де ол жалпы салық болып табылатын болса, ол егер де жауапкершілік серіктестік болатын болса, 20% төлейді, бірақ бұл жерде ескертетін жағдай, ол 20% табыстан төлейді, таза табыстан. Яғни ол компания өзінің жаңағыдай ішкі кеткен жаңағыдай өнімдерге, оборудование, құжаттар сатып алу, немесе жаңа өнім сатып алуға кеткен шығынның бәрін алып тастай алады. Екінші жаңағыдай жеке кәсіпкерге байланысты ол 10% төлейді, бұл жерде таза табыстан да төлейді. Тура сол секілді таза табыстан төлейді. Одан кейін үшінші жүйе, бұл бізде патенттік жүйе. Патенттік жүйе бойынша сіз өзіңіздің жаңағыдай патент иегері болып есептелуіңіз керек. Егер де сіз патент иегері болып есептелсеңіз, сіз табысыңыздан, таза табысыңыздан 2% салық ретінде төлейсіз. Бірде Бенджамин Франклин әлемде өліммен салықтан қашып құтыла алмайсың деген екен. Сондықтан салықты уақытылы төлеп, ұйқыңыз тыныш болсын. Осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар, достар.